Барлықтарыңызға сәлем! Сіздермен көп жасар отбасы және де бүгін бізде Тамикош, Жасмин үшеуміз экстремалды Нұрдәулет Әділеттің үйіне кіріп кететін боламыз. Қалайсыңдар, жақсы ма? Иә, Идея? жақсы. Кіріп кет, қалай болады екен? Тамикош, уайымдап тұрған жоқсың ба? Жоқ. Қазір біз үшеуміз өсіп кіріп кететін боламыз, мақұл ма? Иә. Қазір кіреміз. Кеттік. Ана жақта үйі тұр. Нұрдәулеттің. Нұрдәулеттің ана жақта үйі бар. Соған қазір кіреміз, иә? Экстремалды тығылып кәдімгідей білдіріп қоймаңдар. Кір, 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 давай түш. Түш, түш, түш. Ой, достар, мен что-то денем. Тамикош, тыныш, иә, тыныш, тыныш, үндемеңдер. Ең басты ұсталып қалмау керек, достар. Ұсталып қалмау керек. Кеттік, ал, бісміллә деп ашайық. Ау, ау. Ана жақта Нұрдәулет тұр, Нұрдәулет. Нұрдәулет тұр анда. Тамикош, не дейсің? Қорқып Жасмин, тұрған, Жасмин, қорқып тұрған сияқтымын. Көріп тұрған сияқтысың ба? Иә, көріп тұрған сияқты. Е, ана жақта Нұрдәулет тұр, Нұрдәулет тұр. Жаш, жаш. Жаш, ана қара. Нұрдәулет тұр, Нұрдәулет. Әдіш, Әдіш, е, кім мына жерде? О, жүр, тығылып қалайық, тығылып келе жатыр. Келе жатыр, келе жатыр, келе жатыр. Абай болыңдар, абай болыңдар. Не істейміз? Не істейміз? Бірді байқап қалмаған ба екен? Білмеймін. Байқап қалған сияқты. Жүр, кеттік, жайлап кірейік. Қойшы. Тығыл, тығыл, артына тығыл, артына тығыл. Артына тығылыңдар. Нұрдәулет тұр анда, Нұрдәулет тұр. Әдіш, бергеш, Әдіш, Жаш, Әдіш. жаш, үндеме, үндеме. Нұрдәулет жүр. Достар, мәч, тыныш. Нұрдәулет жүр, Нұрдәулет Әділет жүр. Жүр, кеттік. Ана жақта видео түсіріп жатыр ғой. Видео түсіріп жүр ана Нұрдәулет. Тамикош, не дейсің? Қалай, кіріп кетеміз ба үйге? Үйге кіріп кетеміз ба? Қашан үйге кіреді екен? Үйге қазір, қазір біз оны үйге кірген күтейік, иә? Ма, Жасмин? Қазір үйге кірген күтеміз. Сосын ары қарай үйге кіреміз. Иә ма? Күлкінішті болып жатыр ма? Тамикош? Видео түсіріп жатыр. Видео түсіріп жатыр, иә? Посылканың ішінде очки жатыр, қандай күлкілі. Нұрдәулет не істеп тұр анау? Нұрдәулет не істеп тұр? Нұрдәулетке не болған, достар? Нұрдәулетке не болған? Ой, ей, абайлаңдар, абайлаңдар. Мақұл ма? Мақұл ма? Абайлаңдар. Ұстап қалма, ұстап қалма. Жаш, жаш, ұстап қалма. Жаш, ұстап қалма. Шашыңа не болған, жаш, бергеші. Сен жігітің бар деп естігенмін ғой сен. Ей, Ерлан. Тығылыңдар, тығылыңдар. Не істейміз, не істейміз? Ұстап қалмадыңдар ма? Екен, мен адам сіздер ме? Су атайын ба? Да, Микош, тығылсайшы, тығылсаңдаршы. Ей, Ерлан аға. Мә, скачок болып кетесің кәдімгі, ә? Сен кәдімгі качок болып кетесің. Не істеп жүрсің мен үйімде? Ой, экстремалды тығылып видео түсірейін деп едік қой сол. Мә, Жасмин, Тамикош, Болды, не болды, істеп шығыңдар. жүрсіңдер мына жерде? Мақұл ма? Мә. Айттым ғой, мақұл ма, шығыңдар. Айттым мен сіздерге, ұстап қалыпсыңдар. Е, онда кеттік, үйге кірейік, мақұл ма? Жасмин, Тамикош, айттым сендерге, ұстамаңдар, ұстап қалмаңдар деп, тығылып шуламаңдар деп. Мақұл ма дедім ғой. Енді не істейміз, ұстап қалыпты мен. Нұрдәулет, қалайсың, Нұрдәулет, мен түсірейін деп жатыр едік видео. Мә, мен дейтін жаңа Әдішке, Әдішке айттым ғой. Мә, о дейтін кәдімгідей мына жер камерадан қарап сізді көрген ғой. А, көріп Мә, қалған екен. ё, ма. Мә, мен оған айттым, үйге кірейікші, мақұл ма дедім. Ол айтты. Ол айтты, мә, жүріңдер онда үйге кірейік, мақұл ма? Тамикош, сен не деп ойлайсың? Онда менің каналыма түсірсек те Нұрдәулет Әділет деген. Қандай видео түсіреміз? Әдіш бар, Әдіштің достары бар. Мақұл ма? Түсіреміз, а? Әдіш, келсін, ә? Кім? Әдіш? Жаңа мен распаковка түсіріп отырмын ғой, распаковка посылок. Мә, маған осындай келді. Қандай айтып тұрсың, Нұрдәулет? Мына Жасминнің жігіті бар деп естігенмін. Қумаш, е? Иә, не, кіммен жүріп жүрсің? Жігіт бар ма не, Жасмин? Чаши, Чаши, сен жігіт бар ма, Чаши? Кіммен жүріп жүрсің? Мен көріп қалдым ғой. Мә, саған. Кіммен жүріп жүрсің? Мә, Ерлан аға, не істейміз енді? Мен жігітім жоқ. Томи, Томисің ба? Тамикош. Шын ба, Томи? Сен көріп жүрсің ғой ана шын өмірде. Мен қадап алмай кеттім. Качок нелерің қайда, качоктарың қайда сенің? Ой, мен арықтап кеткенмін қайта. Қойшы. Е, может, обзор түсіреміз бе? Қандай обзор? Обзор на игрушки. Ойыншықтарға ма? Ойыншықтарға, иә. Қолға тағатын браслет, мә, достар. Өте күшті браслет тауып алдық. Ема. Жоқ, жоқ, ойнайтын басқа тағат. Ободок қой. Ободок қой. Мә, мына күшті. Мә, Тамикош ұнады ма саған? Мә, Тамикош қой. Мықты ғой. Мә, өте күшті. Мә, Жаши, Жаши саған қалай? Жашиға өте күшті келді. Мә, саған. Жарасып тұр, иә? Тиіп тұр шашына. Мә, өзіне кәдімгідей құйық болғандай болып тұр, иә? Иә, иә. Енді Әділет шақыру керек қой. Әділет? Ей, Әдүш, Әдүш үйде ол, Әдүш түсіп жатыр. Әдүш түсіп жатыр. Жарайды. Біздің үйде, білесіңдер ма, злой няня жүр ғой. Злой няня жүр ма? Иә. Қарап қайтамыз ба? Кеттік, кеттік, қарап кетейік, Жаши, Жаши, Томи, кеттік. Мә, Әдүш, Әдүш саған, короче, не істеп жүр кәдімгідей, мә, кәдімгідей, ема. Мықты, мықты болып кеткенсің ғой, ә? Әдүш, Жашмин, Тамикош. Жаши, Жаши, кіріңдер. Кіріңдер, кіріңдер. Жаши, кіріңдер. Нұрдәулет үйіңе не болған сенің? Е, мына жерде не? Жаңа деген ана не, няня бар ғой, злой няня. Сол деген сантехник шақырып қойған ғой, злой болғасын ақшасы істеп қойған. Мә, сен кәдімгідей неге бүйтіп качок болып кеткенсің, е? Мә, саған. Ей, Нұрдәулет, әрі, әрі, әрі. Мә, біз кеттік, бақ ма? Кеттік, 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 Жаши. Жаши, Тамикош, тамақ жеп аласыңдар ма? Жоқ, распаковка, распаковка. Распаковка? Пиндуодуо заказда. Пиндуодуо. Мә, мынаны аш. Мә, мынау не ой? Тамикош, давай. Мә, Тамикош, Жаши. Мә, өте. Мә, ішінде реально не бар екен, ей? Мә, ішінде реально ауа бар ғой. А, давай салып қойшы, ана ішіне салсай, коробка көтере кәдімгідей. Мә, мына ішінде ауа бар ғой. Ей, ей, папа ұйықтап қалды ғой. Ей, жүз ұйықтап қой, келін, қараңдар. Мә, Жаши, Жаши, Томи, қараңдар. Фу, сасып жатыр, осылық болған, е? Фу, сасып жатыр, фу. Е, анау качок кәдімгідей. Көпшікке ұқсайды еще. Е, ұйықтап жатыр. Е, бетіне бірдеңе салып қоямыз а? Кетіп бірдеңе салып қоямыз а? Кет, салып қояйық. Кеттік, кеттік, кеттік. Кет, мына жерде ручка бар, кеттік, ручкамен бірдеңе салып қояйық бетіне. Ё-моё. Е, күшті, иә, Жаши, Томи, күлкішті, иә? Томи, келсей, Томи. Томи, кел. Тамикош, кел. Е, мұрт салып қояйық. Мұрт. Мә. Неге оянбай жатыр екен? Өте күлкілі, достар. Мә, достар, подписаться етіп қойыңдар, лайк басып қойыңдар, өте күшті. Көбиясарбай блогер дейміз. Мә, қараңдар, шашына бірдей істеп қоямыз. Шашын қараңдар. Шашын бүлдіріп тастадық. Мә, достар. Е, тұрып кетті, тұрып кетті. Тыныш, тыныш, тыныш. Мә, дұрыс істемеген жоқ. Ерлан аға, не болды? Ұйықтап қалыпсың ба? Жаш, Тамикош. Жаш, Тамикош. Кім, Нұрдәулет? Ау, Не болып кетті? не болды, ұйықтап қалдыңыз ғой сіз? Экстремалды тауып кірген сияқты видео түсіріп жатыр едік қой. Өз, ұйықтап қалдыңыз ғой сіз. Айнаға қарасаңызшы, айнаға. Күлкісі. Кім менің шашым ұстаған? Кім менің шашым ұстаған? Біз емес. Біз емес, біз емес. Кім мына сіз ұстаған кім мына Біз емес, сақалын? біз емес. Біз емес. Кім айтыңдар, кім ұстап қалған? Біз сізді түсіріп тұрған да жоқпыз. Біз сізді түсіріп тұрған жоқпыз еще. Кім менің емшегімді ұстаған? Біз ұстаған жоқпыз сізді. Сен ба ұстаған, мына оң жағы емшегім қышып жатыр. А? Сен ба ұстаған? Е, қалай? Мақұл ма? Ішінде не бар, е? Е, көрсетесіз ба, е? Мә, ей! Мынау не ма, не? Ұстама, ұстама. Мә, саған. Мына Шашым бүлдіріп, мына орамал ғой, мына орамал ғой. Прическаны бүлдіріп тастағансыңдар. Ана орамал ғой, мына орамал ғой, мә, мына ши алып шықшы. Е, кел, ашсын әре, Жоши, Жаши, Тамикош, Жаши. У, мынада дым жоқ екен ғой. Мә, мына көмекші. Құпиям еді ғой. Мына жерде де дым жоқ екен, шығарыңдар, қасың, мына бәрі өтірік. Мына бәрі өтірік, қараңдар. Қараңдар. Жасмин, Тамикош. Ё-моё, Жаши, сен білесіңдер ма, Тамикош, сен білетін болған, а? Тамикош, Пикми кеттің ба? Тамикош, сен пикми болып кеттің ғой. Тамикош, кел, Тамикош, кел. А, Тамикош, пикми болып кетті ғой, ё-моё. Тамикош, қалайсың? Мә, жас, жас, жас. Жас, мынаны қара. Ә, Жаши. Жас, мынаны қара, мынаны қара. Мынаны қара, ойбай. О, ема. Е, мынау, е, мынау, е, е, мынау, Тамикош емес қой біздің. Ә, мен саған айттым Мынау ғой. басқа бала ғой. Мен саған айттым ғой, шашын дұрыстап жүр, мақұл ма деп. Е, мақұл ма? Мынау басқа бала ғой мынау. Кімсің сен, кімсің? Бөпе болып кеттің ба? Бөпе болып кетті ғой мына бөпе. Мына қара, бөпе, мына ұл ғой, мынау. Ұл болып шықты ғой. Сен кімсің вообще? Сен не вообще, мына шешші, не істейсің сен? Жаши, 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 бізге тиіс. Мен Нұралды емеспін негізі, менің атым Нұрланбек. Менің атым Әзімхан МД. Сен кімсің? Мен Дамир. Дамир, сен? Айсұлтан. Достар, бізде осындай видео шықты. Достар, біз Кобра Сарыбайға пародия жасадық. Кобра Сарыбай деген өте танымал ютуберлер, біз оларды құрметтейміз, сондықтан да осындай пародия жазып, кішігірім сондай түсіріп көргіміз келді. Все, достар, бізде осындай видео болды, сау болыңдар.